оңтүстік Мақтаралда жетсайым, көркіңе сүйсінемін көрген сайын. Арысты ағалтынды мырза шөлім, бұл күнде болды менің мекен жайым. Халқына таң шуағын шашқан арай, мақтасы бой түзеген күнге қарай. Жанымнан жайып салып ақпарағын, мақтансам жерлесермен мақтанамын. Тағлымда тарихы бар жетсайда, мен соны өлең қылып ақтарамын. Әрбір сөз шумағынан балтаматын, айтарын өткір тілмен айталатын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Қадірлі қазақ елі, ассалаумағалейкім. Біздің Түркістан облысы Жетісай ауданына домбыра теле арнасы келген екен. Бұлардың іздегені осы қазақтың ел ішінде тараған ән, күй іздеп келген екен. Ал енді бұлардың осы келісіне мен біріншіден рахметімді айтқым келеді. Екіншіден, мұндай теле арна біздің мынау қазақ еліне, қазақ азаматтарына, азаматшаларына бұл тәрбиелік мәні бар нәрсе. Осы теле арнаға мемлекет жәрдем бермейді екен. Бұлар өзінің не әкесін, не шешесін, не болмаса баласын дәріптеп солар шығарып жүрген жоқ. Қазақ ұлтының ұлдар мен қыздары өссін, өлсін, тәрбие алсын. Осы әке шешесін, ата-анасын құрметтейтін азаматтар, азаматшалар болсын деп соған тәрбиелеп келеді. Теле арнаны мынау депутаттар, мәслихаттар, мынау сенаторлар, жаңағы үкімет басында отырғандарында көретіндері бар шығар. Ішінде оның бәрі бірдей мау бас емес қой. Мынау теле арнаға көптен көп рахмет. Жұмыстарың баянды болсын, істерің сәтті болсын. Мына қазақта айтады, Алматыда Нұрғиса, Жетісайда Бөрғиса деген. Бөрғиса деген азамат Қазақстанға белгілі азамат, күйші. Асы Бөрғисаға кезек берейік. Мен де сол сіздің тілегіңізге қосылып отырып, сағынып көріскен теле арнамызға, домбыра теле арнасына алғысымды айтқым келеді. Алғысым тіпті шексіз, аса қиындықпен барлық облыстарды аралап келе жатыр. Міне біздің ауданға да келіп жетті. Бізде көптеген өнерпаздар бар. Бұл өзінің мектебі бар өлке бұл. Күйшілік мектебі бар, әншілік мектебі бар. Мына қанша бір не бір жаңа айтылмай жүрген әуендер де осы бетте жатыр. Сағынып көріскен теле арнама, домбыра арнасына мен өзімнің сағыныш деген күйімді тартқым келеді. Сағыныш деген түсінікті ғой ол. Сағыныш отанға, сағыныш анаға, сағыныш жарға, сағыныш жалпы досқа сағыныш. Соның аясына шыққан күйім. Бұл күйді көптеген облыстық оркестрлер орындайды. Ал енді жеке орындауда тыңдап көріңіздер.
Домбыра жайлы айтатын болсам, шырағым бол, домбыра 1950 жылы Ташкентте Ұста Осман деген кәрие жасаған мынаны. Бұл домбыра қазір 74-ке келді, Қанатжан. Құтбай атаңыздың қолында бұл домбыра 20 жылдан ұстады. Менің қолыма келіп, менің музейімде тұрғанына 54 жыл болды қазір. Бұл домбыраны жасаған Ұста Осман деген кісіні мен, Ташкентте мені бір кісілер қонаққа шақырып, бұл 73 жыл еді Қайыпназар кәрі екеуміз барып, сосын бұл домбырасын апарып көрсетіп, көзінде жас алып, «Я, шырағым, мен мұны істеген менмін» деп сөйледі. Өзбекстандағы сол замандағы атақты ұсталардың біреуі екен. О кісі жылап қалды, о кісінің қайтыс болғанын естіп, қандай әжайып адам еді деп. Сондай сандай менен істеліп қалған домбыра шырағым бұл. Сонан бұл кісі бір ілгерірек елірілеп келгенде, сон бірден намазасы болмай қалды дейді, екі бүйірін таянып, рұқсат сұрап орнынан тұрып барып, жазылып қайтып келе жатып, отырып қалды дейді, қожекең дейді, шамасы болмай дейді. Дәреу барып сүйемелдеп қолтықтап алып кеп жатқыздық, доғдырға шаптырдық, төсекке жатқаннан өзінің иманын өзі үйіре бастады дейді. Ә, дүния бейуапа, ақырын осы екен де, қайыр қош аман болыңдар, сау саламат, бізден өткен қателік болса кешіріңіздер деді де, доғдырып орған келем дегенше көзді жұмып, айдап кетіп қалды дейді. Бұл хабар маған ертеңіне тиді. Сонан соң мен тартынып артынып барсам, бір күн бұрын жерлеп қойған екен. О кісі маған әкемнің алдында біздің үйге қонақ боп келіп отқанында, бұл 69 жыл еді. Көке, мен қамқөңіл адаммын ғой, өзімнің кеулімді өзім аулап жүрген, менің ұл перзентім, қыз перзентім болмады ғой, Құдай берген пұлсыз беріп құнсыз алды ғой. Осындай жағдай, өз көңілімді өзім аулап жүрген, қапа болмасаңыз, ренжімесеңіз, мына Ораз қожаны мен балағы басам қайтет деген сөз әйелінің менің екеуінің аузынан шығып кетті. Үйде бірталай кәриелер бар еді, Қайыпназар ақсақалы елдің, біздің ауылымыздың бірталай кәриелері. Сол кісілер куә болып, менің әкем кеуіліне қарады ма, шырағым, мақұл, мен ырзамын, сағанда бала болсын деген сөз шығып кетті. Сонан бұл кісі менің 1-2 жылдың ішінде шырағым ұстаздықтан әке бала болып кеткен жағдайымыз бар еді, араласып жүріп. Сонан ол кісі қайтыс болғаннан кейін мен енді ойырды, ай, мына жерде жақсы келеді, жаман келеді, оның үстіне мен бала болып қалған атым бар еді деп сөйерді, 40 күнге дейін сол кісінің үйінде жаттым. Шешеміз барқым, иманды болсын, Бүбініса деген кісі еді, Өзбекстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, қызметкері деген атағы бар. Үлкен адам еді ол кісі де. Сонсыз тарқатып, мен әкем, шешем, ағайындарымызбенен барып, рұқсат сұрап, Құран оқып қайтайық деп жатқанымызда, Құтбай атаңа, ол кісі, о, төрінде тұрған гармон менен домбырасын алып келіп, мені алдыма қойды. Шырағым Оразжан, жасаған қызметіңе әкеңе ырза болсын, мен куә болғанмын, айтқан әңгіменің ішінде болғанмын. Ал енді маған мына кәриямның айтқан өтініші бар еді, мына мүлікті өзінің егесіне тапсыр деген аманаты бар еді. Осыған сен егелік қылып ал, шырағым, деді. Сонсын мен сыпайы кершілігім емес, шыным еді, ол кісіге ықыласым ауып кеткен екен, сөйерде отырып жылап қалдым. Анажан, мен ырзамын, сіз төліңізге апарып іліп қоясаңыз қайттан, мен анда сонда келіп сағынғанда бір ұстап қолыма кетсе болды маған, сол жетет деп ем, ол кісі өкіріп жылады. Оның барған жеріне мен де барам ғой, деді. Мен не бетіммен барам, не деп барам оған? Мынаның біреуін нең болмаса алып кетпесең, мырза ырза емеспін, шырағым, мен анаң ретін, деді. Сонсын мен әкем айтты, шырағым, сен келін жылата берме, деді. Өзі жылап отыр, сен сұрап отқан жоқсың ғой, ана менің інімнің аманаты, деп біреуін алып қал, шырағым, болмаса дегенсін, бұл домбыра сөйтіп келді, шырағым, менің қолыма, мен жетіскенімнен ағалым жоқ мұны. Осындай қарағым. Ағайын, бейтаныс біз, ахей, көрмегенге жетсайды көп жыл болды жерлегенге, жүрсіңдер ме сау саламат, есен аман,
бар екен жүз көрісмегей өлмегенге. Кісіге ата жүртең жақсы екен ғой, ал жатсаң да сабан төсеп тепелердей. Әрісте жүрміз көріп пешенеден, не келіп не кетпейді есенерге. Сөйлейін ағам менен інілерім, ал сөйлемей мен нәқілеп кідіремін. Аған ей бірің қанат бірің құйрық, сіздермен рәхәт қызық қой күнім менен. Сіздерге сау сәлемат кездессем деп, сағынып көптен аңсап жүріп едем. Кездестім сау сәлемат осау бүгін, ал тигенеи төбемнің көкке мінім менен. Осындай бас қосқанды Бұлықман хакім бір жасқа деген екен іленгенем. Дүние бір әуреліқ сарсаңдағы, ал жет алмай қаз зерікпейсін қалсаңдағы. Иттей боп мысық қуған мылсылт етіп талай жан, өкшізіңді арсаңда де. Көргенім мына сіздерді үлкен дәулет, ырзамын алмасам да алсам дағы. Бұл жерге келгенім жоқ мал тапқалы, несіне олай бұлай жалтақтали. Сіздерді оу сағынысқан іздеп белдім, аралап құмарымды тарқатқали. Күндерден мына дәурен жүреді өтпей, ақыры ажырайды жолдас етпей. Кімнен бар мұндай дәурен өтпегені, арманмам бар мадамның кетпегені. Кеткен жоқ ешбір адам дүниеден, тіп-түгіл ойдағы болып көксігіне. Қалайық мін шүкірдік сізбенен біз, мұндайға жеткеннен көп қойға. Әй, жетпегені, әй. Мен Пилалов Үсен, мынау алтын уақыттарыңызды бөліп, Жетісай ауданына келіп, өнерлі ардагерлерді таспаға түсіріп жатқандарыңызға сондай ризашылығымызды айтамыз. Бізде бұрын халық театры болатын еді. Ол 1964 жылы Москвада Кремльдер сарайында Ғабит Мүсіреповтің либреттосына жазылған Қыз жібек операсында Шегенің Жібектің партиясын орындаған әншінің бірімін. Қазақтың классикалық ханы Мариям Жегорқызы Дударай, Жаяу Мұсаның Ақ Сиса әндерін үлкен сахналарда орындауға мүмкіндік болды. Құрманғазының күйі Алатау.
домбыра дегеніміз бұл біздің өнеріміздің төресі. Сол төрені арқалап келгендеріңізге үлкен рахмет. Мінекей ауылдың жастары бар, шалдары бар, орта жастары бар, бәрі де өздерінің тілектерін айтып жеткізіп жатыр. Қазақ ұлттық дәстүрімен, әдет-ғұрпымен, сыйластығымен, адамгершілігіменен барлық елден бөлек тұратын өнердің егесі. Бұл Жетісай өңіріне келгеннен кейін Қайып Мәзір Айтпенов атамызды айтпауға тағы болмайды. Сол кісінің ұстазы молда Жұманазаров деген атамыз өткен кәдімгі әйгілі ақын Жамбыл Жабаевпен айтысып жеңген екен. Бірақ сен Құдайды көп айттың деп сөзде бірінші орынды Жамбылға, екінші орынды Жұманазаров атамызға берген. Міне осындай елден тараған біздің әншілеріміз де, жыршыларымыз да телеарнаға, домбыраға менен де ақын дейді, әнші дейді, термеші дейді. Соның ішінен мынау Тұманбай Молдағалиев деген ағамыз өткен марқұм, сол кісінің сөзіне жазылған Бойжеткен деген әнім бар еді. Алмас Байсейітов ініміз орындап берсе деген ниетім бар. Кеше ғана боранлаған бой жеткен, көз алдымда жүрдің қызым көйлекпен. Алаулаған сенің алма жүзіңге, ұры көзбен қараушыдым жайлап мен. Алаулаған сенің алмай жүзіңе, ұры көзбен қараушыдым жайлап мен. Сол бір түні сені көрдім түсімде, қарды басқан қызғалдақтың ішінде. Елемеген түр көрсетіп жүрдің бе, елген кімі болып кетпеу үшінде. Елемеген түр көрсетіп жүрдің бе, елген кімі болып кетпеу үшінде. Енді несін қимай-қимай қарадың, оралмайтын болғаннан соң балағың. Қайда екені, қайда екені белгісіз, мен бір жаққа ағып кетіп барамын. Қайда екені, қайда екен ай белгісіз, мен бір жаққа ағып кетіп барамын. Бұл өмірден сезінгенім білгенім, өзім үшін қуаныш қой білкерім. Қызыл көйлек киген нәзік қалпыңдай, жүрегімде өмір сүріп жүр мені. Қызыл көйлек киген нәзік қалпыңдай, жүрегімде өмір сүріп жүр мені. Жүрегімде өмір сүріп жүр мені. Желтоқсан деген күйімізді мынау Құрманғазы шәкіртіммен бірге орындайық.
Спанбетова Жанат. Айтатын әнім «Анашым». Әнімен сөзін жазған Сиділдаева Гүлмира. Алғаш келгенімде ботам деп аймалады, қасыңда қыдырсам есей сенді еркен деп тастамады. Анашым астыңды өтем-өтем, қайтсем мен мақсатқа жетеді екен. Бойыма дәрді ақ сүтім, шынымен ана пейлі кең екен. Анашым астыңды өтем-өтем, қайтсем мен мақсатқа жетеді екен. Бойыма дәрді ақ сүтім, шынымен ана пейлі кең екен. Махаббатым, бақытым сен, сағынатын әнімсің сен. Анашым қажыма қартаймашым, айтатын бұл тілегім. Қарақат көзіне жас алмашым, ауырады ау жүрегім. Анашым ақсың өтем-өтем, қайтсем мен мақсатқа жетеді екен. Бойыма дәрді ақ сүтім, шынымен ана пейлі кең екен. Зоя Оңдасының қызы, осы жергілікті ақын-композитор Нұрымбет Әбдіғаппаровтың әні «Әй адамдар». Әй адамдар, тату тәтті болыңдар, бұл өмірге бірақ әрбір адам бұл дүниенің қонағы, қонақ болсаң дұрыс қонақ болыңдар. Әрбір адам бұл дүниенің қонағы, қонақ болсаң дұрыс қонақ болыңдар. Бірақ енді қонақ болдым екен де бүйтуге де болмайды ғой бекерге. Өзің жүрген жерлеріңде із қалдыр, ұл қызың ай, өзің туып өскен мекенге. Өзің жүрген жерлеріңде із қалдыр, ұл қызың ай, өзің өскен мекенге. Байлық іздеп дүние қуып не керек, байлықсыз ақ бұл бақытқа жетерек. Сіз біздігі жоғалмаса адамның, адамзатқа бұдан артық не керек. Сіз біздігі жоғалмаса адамның, адамзатқа бұдан артық не керек. Бен ана деген сөзде маңыз бар, қыз қонағы деген елде аңыз бар. Дүниеге адам қылып әкелген аналарға барлық адам қарыздар. Дүниеге адам қылып әкелген аналар
жанарға барлық адам қарызды. Дүниеге адам қылып әкелген аналарға барлық адам қарызды. Айналайын, мынау қазақ елі дархан ел ғой бұл. Енді тарихта көп қой, іздей берсең шыға береді. Осы елден, осы жерден шыққан әнші, сазгерлер бар, күйшілер бар, осыларды жарыққа шығару. Менің қасымда отырған жас жігіт Жарқынбек Сырлыбекұлы ән терме солардан айтсын енді. Бірақ сөз саған. Осы өңірдің өнерпаздарын, осында үлкен аталарымызды, өнерге қатысы бар үлкен аналарымызды таныстырып жүретін Марат Сапаров деген бауырымыздың керемет әні бар, сол әнді орындап берсін. Мақтаралда жет сайым, көркіңе сүйсіне мән көрген сайым. Арасы ағалтынды мырза шөлім, бұл күнде болды менің мекен жайым. Халқына таң шуағын шашқан арай, мақтасы бой түзеген күнге қарай. Жанымнан жайып салып ақпарағын, мақтансам жерлесер мен мақтанамын. Тағлымда тарихы бар жет сайда, мен соны өлең қылып ақтарамын. Әрбір сөз шумағынан балтаматын, айтарын өткір тілмен айталатын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Ту өткен ақындықты әділет тай, сыйлай ділмей ербекіп Әлібек тай. Жезтаңдай шадайы ба бақыттың да, өзіне тәнті етті әні көптай. Біле біл әзілге бай Жанатбекті, атағы шар тарапқа айы тарап кеттай. Жет сай нұрғисасы бір үйса бар, сыр толғар домбырада екі шектай. Жет сай нұрғисасы бір үйса бар, сыр толғар домбырада екі шектай. Шырқалған талай жерде ағып ән ай, мақтарал қас өңірдің шаңырағы ай. Тумасы осы өңірдің гауһар қызда, өнердің қайталанбас саңылағы ай. Өнерден табылатын жан азығы, өзіндік арқалаған дара жүгі ай. Жетсайдың топырағынан түлеп ұшқан Бауыржан Бегахметов Оразылы. Жерлестер, қымбат маған іргедегі ай, солармен жаным көктеп гүлденеді ай. Өңірдің жарқыраған жұлдыздар ай, кеудеме шабытымды сыйғызбады ай. Осылай туған жерін мақтан тұтар, өседі әлі талай ұл қыздары. Осылай туған жерін мақтан тұтар, өседі әлі талай ұл қыздары. Армысыздар, Домбыра телеарнасының патша көңіл көрермендері. Телеарна біздің өңірге бүгін ат басын бұрған екен. Шығармашылық топқа толағай табыс тілейміз, шығармашылық шабыт тілейміз. Үлкен сауапты іс жасап атырген тарих қойнауын ақтарып, келесі ұрпаққа аманат қып, құндылықтарымызды сақтауға шыққан екен жолға. Халық әні Айқара көз әнін орындап берейін, қабыл алыңыздар.
шашын ай қара көк жүрмесің. Сау сәлемат қызыл көгілім ай, жүнің бөле ай қара көк жүрмесің. Сау сәлемат қызыл көгілім Жетісай ауданында әнші күйші көп. Батырбек деген жігіт қазір сіздерге терме айтып береді. Рахмет. Ассалому алейкум, домбыра телеарнасы, қош келіпсіздер. Сіздердің осындай қазақтың терме әндерін дәстүрлеп жарыққа шығарып жүргендеріңізге үлкен алғыс. Шал Құлекей ақын бабамыз өткен өмірден. Сол ақын бабамыздың жігіттерге өсиет термесі бар. Бір жастан жүз жасқа деген термесі бар. Бір жас бар, он жас деген ойнақтаған, тай мініп шабағына ойнақтатқан. Келген соңыдан арай 15 жас бар, жастық шақ еш нәрсені ойлатпаған. 20-да өз жүзіңдей түзейсің ғой, шашыңда кейін қарай күзейсің ғой. Үлгісін ағалардың алғаннан соң, ой ойлап әр нәрсені жүдейсің ғой. 30-да үй егесі боласың ғой, балаңды әлде қағып аларсың ғой. Келген соңыдан әрай 35 жас, жігітті қыдырсан қаларсың ғой. Бір жас бар, 40 деген қылыш екен, мойнындай бір жұмыс ай бұрыс екен. Жеткен соңыдан әрай 45 жас, борышты болмағанын дұрыс екен. 50-де ебін келмес еңкейгенмен, қыздарға қолың жетпес көркейгенмен. Жеткен соң 55 жас, 60 жас тау, шал болып ойнайсың ғой кемпірлермен.
жетпісім жер таянбай тұра алмайсың. Қолыңа ағаш алмай жүре алмайсың. Балаң менің келінің өз сөзің өтпей, әңгіме топ ішінде құра алмайсың. Сексенде шал боларсың селкіл деген, жел соқсау желмен бірге желпіл деген. Балаң менің келінің өз сөзің өтпей, ренжісіп отырасың кемпіріңмен. Тоқсандау шал боларсың томыртқадай, тастаған шала мүжіп омыртқадай. Әр нәрсе ұқысқа жептіңі көрмеуіндей, қаларсың шіреген бір жұмыртқадай. Ей өмірдің өткеніне сенген келмес, дұшпандау жаза тайым берген келмес. Жеткен соң жасың жүзге жаның тәтті, қойнынау қара жердің кірген келмес. Жеткен соң жасың жүзге жаның тәтті, қойнынау қара жердің кірген келмес. Қош көпсіздер, бүкіл қазақтың сүйіп тыңдайтын үлкен үміт күтіп отқан домбыра телеарнасы Жетісай өңіріне 18 жасында Шымкент музыкалық училищесін бітіріп келіп, мәдениет үйінде сол домбыра оркестрін құрап, сынау 63 жылы, дәл бүгін 61 жыл толып отыр. Бүкіл адақ фестивальдері қатысып, көптеген жерлерде Москваға шейін барып қайтқан оркестр болды ол. Жұмыспен айланысып жүріп, осы өңірдің 70-ден астам әнші күйші сазгерлерін, әндерін, 2000-нан астам жуық нотасын жазып сақтап қойған жағдайым бар. Күйшілердің арасынан өңірімізде шыққан Ақбала күйші бар. Ақбаланың шәкірті Шағдар, Ақбалаға қасына еріп жүріп, 12 күн үйренген жағы осы алдымызда айтылған Қайыпназар Айтменов бар. Сол кісілерден үйренген Ақбаланың күйі Айша қызының жүрісі деген күйді мен тартайын әзір. Осы отырған қазақ еліме
тыныштық заман болсын, елімізде байлық болсын, сол байлықтар халыққа нәсіп етсін, патшамызға сабыр берсін. Мынау телеарнамыз домбыраға Құдай мынау шығармашылық табыс берсін. Құдай қаласа алдарыңнан жарық күн, күн де төбелеріңнен жарқап шыға берсін. Амина, Аллаху акбар. Оңтүстік мақтаралда жетсайым, көркіңе сүйсіне мәні көрген сайын. Арасы ақ алтынды мырза шөлім, бұл күнде болды менің мекен жайым. Халқына таң шуағын шашқан арай, мақтасы бой түзеген күнге қарай. Жанымнан жайып салып ақпарағын, мақтансам жерлесер мен мақтанамын. Тағлымда тарихы бар жетсайда, мен соны өлең қылып ақтарамын. Әрбір сөз шумағынан балтаматын, айтарын өткір тілмен айталатын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпені қайпы назар арқалақын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпені қайпы назар арқалақын.